Семейде Қазақстан-Америкалық агроинновациялар орталығы ашылды. Онда отандық және америкалық ғалымдар аграрлық ғылым саласында түрлі зерттеулер жүргізбек. Шығыс қазақстандық мамандар шетелдік әріптестерімен тәжірибе алмасып, тың әдістерді ауыл шаруашылық және тағам өндірісі саласына енгізуді көздеп отыр. Ғылыми орталық елбасының азық-түлік қауіпсіздігіне байланысты жүктеген міндеттерін орындауға ықпалын тигізеді дейді мамандар. Семейдегі Шәкәрім университетінің жанынан құрылған мекемеде қазір арнайы зертхана жұмысын бастап кетті. Онда Американың солтүстік Дакота университетінің білікті ғалымдарымен бірлескен жобалары іске асып жатыр. Алда Шығыс Қазақстан мен Американың климаттық жағдайы ұқсас өңірлеріндегі фермерлер арасында байланыс орнап, жер өңдеу, мал тұқымын асылдандыру және сапалы өнім шығаруды дамыту ісі жанданбақ. Жер жүзіндегі халық саны 2050 жылға қарай 9 миллиардқа жетеді деген болжам бар. Осыған орай жоғары сапалы азық-түлікке сұраныс та одан түсетін пайда да ұлғаяды. Бұл фактор ауыл шаруашылық және азық-түлік өндірісін дамытуды көздейтін елдер үшін зор мүмкіндіктер ашуда. Осыған орай ауыл шаруашылық инновациялар орталығы болашақ ұрпақ үшін азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етуде жұмыс істейтін болады.